Мектеп мұражайын ұйымдастырып, қоғамдық негізде жұмыс істейтін қызметтерге жалақы төленуі керек. Нұр Отан партиясының республикалық қоғамдық қабылдау бөлмесіне келген ардагер ұстаз осындай ұсыныс айтты. Бұл рухани жаңғыру бағдарламасын нақты іске асыруға серпіліс жасар еді. Шымкентте мектеп мұражайларының бірінші республикалық форумын өткізу жайында ұсыныс айтылды. Бұдан өзге білім және ғылым министрінің қабылдауына жазылған 11 адам мұғалімдердің айлығына қосылатын жаңа төлемақы, мектептегі сыбайлас жемқорлық деректері, орынсыз қызметтен қуу секілді жеке сұрақтарымен жүгінді. Мектеп мұражайларында қазір мәселе өте көп. Көп жұмыс жасауға болады. Елбасымыздың рухани жаңғыру туған жер бағдарламасы бойынша Қазақстанда мектеп мұражайларында меңгеруші деген штат жоқ. Сондықтан ол ұстаздарға қоғамдық негізде бекітіліп қойған. Бұл жұмыстың жақсы жүруіне серпіліс бермей жатыр.